сатуудан ба арендага берүү дейм. Сатуудан да арендага да берем. Экөөнө эле берем. Аркерекет аяк асты болуп калган отказ бердим да. Вот уже клиент өтө көп азыр. Аз басталды дейсиң. Аха, басталды. Үйдө отуруп табыс табууга бола мы? Қайырлы күн достар, есімім Ұлан Құрманғалиев, бұл Сала Таңдау каналы. Құрметті достар, біздің Сала Таңдау каналының негізгі мақсаты халыққа дұрыс сала таңдап беру. Оның ішінде біз 50-60% ер кісілерге көңіл бөліп кетеміз, енді 30-40% болса да әйел кісілерге арналған жақсы бір контент жасауға тырысып жатырмыз. Бүгінгі видеоны кімдер көру керек және кімдерге жіберу керек сіздер? Үйде отырған аналарға, жалпы студент қыздарға, жұмыстан шығып кеткен қыздарға болмаса кәсіп бастаймын деп жүрген әйел кісілер болса, болмаса аналарыңыз болса, қарындастарыңыз болса, осы видеоны таратуды ұмытпаңыздар. Ең бастысы декреттегі аналар болса, аз қаржымен қандай кәсіп бастауға болады. Осы видеоны соңына дейін көрсеңіздер, міндетті түрде қандай кәсіп бастауға және сол кәсіп арқылы күндік табысында, айлық табысында жақсы табысқа шығуға болатын мүмкіндіктерді көретін боласыздар. Сондықтан видеоны соңына дейін көріңіздер. Бүгінгі кейіпкерімізбен таныстырайық осы видеоны бастамас бұрын. Саламатсыз ба? Сәлеметсіз. Есіміңіз? Рыскүл. Рыскүл де, Рыскүл біз жасы қанша дейсіз? 28-де. Декретте шықтың ба? Декретте, я декреттемін қазір. Балаң қанша? 9 айлық. Осы бүгінгі көрсететін кәсіпті декретте бастадым. Декретте бастадым. Балам 40-ына толғанда бастадым. Аха, енді бүгінгі кәсіпті көпке созбай, қандай кәсіп жалпы не жайлы бизнеске түсіну үшін қазір таныстыра өтейік ең бірінші Рыскүл. Жалпы бизнестің аты қалай? Жалпы қазір айналысып жатқан? Оформление праздника. Ең бірінші бастаймыз мынадан да. Аха, бұл гендер патидің баннері. Яғни гендер пати қазір жынысын анықтайтын барлығымыз білеміз ғой. Баннер наборында бізде бар. Баннер бар, и шарларды заказ беріп жатады. Бұл баннер сен арендаға бересіз? Бұны мен арендаға да беремін, и продажаға да беремін. Аха, арендаға қанша бересіз? Арендаға бұны мен ровно 6000 теңгеге беремін. Аха. Бұл жерде шығын бар ма? Бұл жерде шығын бар әрине. Несі 3000 теңге болады. Таза пайда 3000 теңге. Ары қарай. Мына шарға қарай көшейік. Бұл баланың жынысын анықтау. Еркек шарды жарады, сол кезде ішінде жыныс тұрады. Егер көк болса, конфетти көк болса, ол болады, қыз болса, қыз болады, жынысын анықтау. Бұл жастасы наборлы. Мысалы, мынаның өзі 4,5 мың теңге, 2,5 мың теңге пайда үстінен. Аха, 2 мың теңге өзіндік шығыны. Өзіндік шығыны 2 мың теңге. Мынаны мен 6 мың теңгеге сатамын, өзіндік шыны 2 мың теңге, 2,5 мың теңге болады. Аха, ары қарай. Мынау тоже 4,5 мың, 2 мың теңге шығыны, 2,5 мың теңге пайда. Аха, мынау бізде бір жас, мынау тойларға жалпы. Иә, бұл тойларға. Палаткеге, кез келген жерге. Палаткаға, тойларға, барлығына бола береді. Баннер ғой бұл да? Бұл баннер, иә. Бізде баннерден қараңыздар, 2:2 мынандай, 4:3 домалағы да бар, 180-80, 3:3 барлығы бар. Кез келген размер. Кез келген размерде жасаймыз. Және тоже атын жасаймыз. Сақта болады, атсыз жасы сақта болады. Егер атсыз болса, арендаға да бере аламыз. Атымен болса, оны сатып алу керек міндетті түрде. Қанша теңге болды? Бұл 15 мың теңге, өзінің несі шығыны 5 мың теңге. Таза пайда 10 мың теңге. Таза пайда 10 мың теңге. Кез келген размерде тапсырыс қабылдай бересіз. Тапсырыс қабылдай береміз. Аха, ары қарай жалғастырайық, енді өзімізге таныс. Бұл тай-тай дорожка, тай-тай дорожка. Тұсаукесер дейді ме? Тұсаукесер. Тұсаукесер болған кезде, бізде көбіне бұл менде тоже набормен кетеді. Бір жас алған кезде міндетті түрде менің тай-тай дорожканы талады. Өйткені, егер тоже аты болса, атымен сатып алады. Арендаға да алса болады, менен сатып алса болады. Яғни киімі, ала жібі, қайшысы, қамшысы, домбара бәрін арендаға береміз. Жалпы баланы упаковать етесіз, праздникке салады. Бұның арендасы қанша? Мысалы, мынау 6 мың теңге наборға арендаға береміз. Мынаны 6 мың теңгеге сатып алса 3 мың теңге аренда. Егер сонда 9 мың теңгеге полностью аренда қалса болады. Ары қарай, мынау бізде не? Бұл бізде, яғни 2 жас, 5 жас, 30 жас болса, туған күн болған кезде осындай неде коробкада заказ береді, шыны ашағанда ішінде шарлар болады. Көрсек болады, аша аламыз әрине. Міне, бүйтіп бізде шарларымыз ұшып шығады ғой. Сонда аха, бұл қанша болады? Бұның несі өзіндік құны 3 мың теңге, мен бұны 10 мың теңгеге сатамын. Коробкасымен қосып жібересіз? Коробкасымен, аха. Ішіндегі шарларға байланысты бағасы өзгере береді. Сосын Рыскүл, тура осы шарлар, баннерлердің бәрін өзің бір жерге тапсырысып бересің бе, әлде өзің жасайсың ба? Жоқ, мен өзім жасаймын, компьютерден, телефоннан өзім жасаймын, а заказ берген кезде типографиядан бәрін шығарамыз. Сонымен жұмыс істейсің бе? Ары қарай жалғастырайық, мынау ең соңғы тағы да жалға беретін заттарың бірі десек. Аха, жалға берсе, міне, тойбастар, яғни тойбастар деген жалға бере алмаймыз, оны сатып алу керек. Бір жасқа болғанда бағана көрдіңіздер ма, наборымен осы клиенттің заказы бір жас өстіп көбіне алып жатады. Түсінігім бойынша сонда Рыскүл қара, біреудің туған күні болса, баласын сенен тәте дорожканы да алады, баннерді де алады,
жанда той бастарға дарынған жалпы бір 30-40% упаковкасын сенен ғана сатып алады. И қазір 30-40 емес, осы жақыннан бастап біз полный набор праздник, яғни повар барлығымен уже жұмыс жасай аламыз. Егер қазір карантинде не болды, ресторандарда жасай алмай жатты, тауға барып жасап жатты ғой, сондай палаткаға үйге, сондай полный набор повар айтсан бәрімен барып жасай аламыз қазір сондай. Сондай деңгейге жеттік. Яғни мыналарды да бересіңдер қосымша. Бұлардан пайда қанша қалады? Бұлардан енді аз болады. Например, мен енді айтайын, мынаны мен 200 теңгеге сатам, 100-ақ теңге пайда болады, бірақ жасалу жұмысы кішкене қиынырақ та. 30-40 штук кемі заказ береді. Иә, заказ береді. Мынау бізде не? Бұл бізде фен-пати девичник дейді ғой, қазір тоже үйленердің алдында девичник жасайды ғой. Бұл наборды арендаға емес, продажаға да алса болады, арендаға да алса болады. Мынандай топперлер кіреді ішіне, топперлерді аренда емес, продажаға береміз неше түрлі. Және бұл бокстың ішінде қараңыздар. Именной дейді ғой бізде, мынандай топпердің ішін ашсақ, міне құрметті Айдана деп шақыру билеті де бар. Яғни үйленіп жатқан қыздың үйленбес бұрынғы алдында бір праздник. Қыз ойнағы дейді ғой. Қыз ойнағы. Міне мынандай топперіміз кіреді ішіне. Бұл жерде ойындар ма, әртүрлі сөйлеу? Яғни өздеріне бір кішігірім ең соңғы типа қоштасу, жастық кезімен қоштасу, келіндік өмірге саяхат дейді ғой. Жалпы фотосессия әрбір затқа арналған дүние ғой бұның бәрі. Бұны бокс қанша болады? Боксын мен продажа тоже ішіндегі содержаниясына байланысты, например, мыналар басқа түрлі қымбаты да бар, мынаның арзаны да бар қымбатына. Ну, минимально 5000 теңге, 6000 теңгеге алса болады, а себестоимость 2000 теңге. Аха, түсіндім. Енді мынаны бәріміз білетін шығармыз. Иә. Қазақ еліне бір ару, қазақ еліне бір батыр. Бұлар қанша болады енді бұлар? Бұларды мен 1000 теңгеден 1500 теңгеден сатам. Аха. Себестоимость 300 теңге. Өйткені көбі не істейді, барахолкаға баруға ернет, менен бәрін полностью аласа болады. А егер қымбат десе, өздері барахолкаға барбаса. Тура осы деңгейге қанша уақытта жетті? Мен марттан бастап, 2021 мартынан бастап бастадым. Ең бірінші осы қазір қанша болды? Апрель, май, июнь, июль, август, сентябрь. 6 айдың ішінде жеттім. Құрметті достар, енді 6 айда осындай деңгейге жеткілеріңіз келсе, видеоны соңына дейін көріңіздер. Кейіпкерімізбен сұхбатымызды ары қарай жалғастырамыз. Сұхбатым жалғастырып жүрсілемді, тура осыншама заттар жалға беріп жатсың, алып сатып жатсың, жасап жатсың, жанында команда бар ма? Команда жоқ, өзім ғана, бірақ шүкір папам көмектеседі, папам шофер болады, помощнигім болып жатыр, екеміз ғана, и балам қолымда, папам баннер жасағанда мен баламды ұстап отырам, папам ұстап отырады, мен осылай, екеміз ғана. Осылай жұмыс жүргізіп отырмын. Осылай жұмыс жүргізіп жатырмын. 6 ай болды бастаған. 6 ай болды. Аха. Бастаған кезде қандай да бір проблемалар болды ма? Әрине болды. Мысалы мен бірінші марттан бастағанда шардан бастадым. Шарды барғанда не істедім? Мен барахолкадан барғанда 80 мың теңге шарды кіріп алдым. Оказывается, мен сосын білдім, что не шарды магазиннен, арнайы магазин. Қымбат қалдым ба? Қымбат қалдым. Арнайы магазиндерден қанша есе төмен болады? Барахолкадан алуға керек емес. Барахолкадағы не качественный? Сапасыдан нашар, бағасы да қымбат, иісі де жаман. Одан кейін магазиндер таптым. Магазиндер таптым, магазиннен аламын қазір. Одан кейін проблема? Одан кейін проблема, мысалы қараңыздар, мына фольга шарды мен басында білмедім, фольга шар болғандықтан жаңбырлы күні клиентке жібергем, жаңбырда не тиді да фольгасы, краскасы кетіп қалады екен. Ондай пайда не, сосын не істеймін мен, клиентіме ақшаны қайтарып бердім. Клиентке де жаман да, ол барған кезде, алған кезде праздник болмай қалады да. Соның қиындықтары әрине бар, одан да басқа көп қиындықтары бар. Аха, одан кейін бұл саланы қанша ақшамен бастадың және қайдан үйрендің? Мен жоқтап айтқанда, мен интернет онлайн оқыдым, не бала мен шыға алмадым ешқан, интернет онлайн оқыдым, шарды оқыдым, бәрін оқыдым, примерно сумма 250 мыңдай кетті, бастауыма 250 мыңдай кетті. Кәсіпті бастаған? Кәсіпті, иә. Оқыған ақша қанша болды? Жоқ, сол барлығы 250 мың болды. Оқыған ақшам примерно 120 мыңдай болды ғой. Қалған ақшаны? 100 мың теңге примерно бастағанға кетті. Жалпы стартқа кетті. 130 мың теңге стартқа кетті. Қазір күндік пайда қанша? Мысалы, мынаның бәрі заказ, бұны мен уже қазір осыдан кейін шығып апарамын, 35 мың теңгені заказ жатыр. Таза пайда табатын? Таза пайда бір күндік 35 мың теңге. Аха, енді бастап жатқан кездегі пайда болды ма ол кезде? Онда қандай проблема болды? Ол кезде болмады. Март, апрель айында мүлдем карантин уақыттар болды ғой, мысалы, апрель, сәуір айларында өте қатты карантин бастап кетті. Мысалы, бізде де біраз бизнестер тоқтап қалды. Ол кездерде мүлдем, мысалы, 2 ай вообще клиент болмады. Ең бірінші клиентім менің уже 2 ай бітейін дегенде уже заниматься етті. Бірінші клиентім өзімнің танысым болды, заказ берді. Ол заказды мә, мен 2 күн жасаған шығам. Вообще опыт жоқ, мен шарды да өрлеуден опыт жоқ. Ойладым, 1 сағатта жасай саламын. 1 сағат емес, кәдімгідей 2 күнім кетіп қалды оған. Ең бірінші клиентке. Иә. Сосын 3-ші айда ондай көп емес, бір 4-5 ақ клиент болды. Сосын 5-ші айда мен сосын не істедім? Клиент жоқ болды, енді отыра бермеймін ғой. Зерттедім, онлайн оқыдым, барлығын тағы да зерттеп оқыдым да, клиентпен сөйлесуді бәрін үйрендім да. Енді уже 5-6 ай қазір уже клиенттер күніне 2 клиент, 3 клиент уже келіп отыр. Жалпы күндік пайда 20-30 мыңның арасына шықтың. 20-30 мыңның арасына шықтың. Қазір енді рүстікіл мынандай да, кез келген кәсіп сезонға қарайды да, мысалы сезоны бар, сезонға қарамайтын кәсіптер бар.
Сенкі қай неге шатып? Бұл мүлдем сезонға қарамайды. Еткен не істейміз, қараңыздар, гендер партия бізде не істейді? Күнде жынсын анықтау, күнде болады. Бірақ адам емес, миллион адам, 17 миллион адам. Күнде бала көтереді, күнде бала көтереді. Күнде бір бала бір жасқа толады, тай-тай дорожка керек. Енді бір бала емес, күнде бәленбай бала. Алматыда 2 миллион болса, 2 миллионның, например, бір 500 мыңын дейін, мен бұны білмеймін, есептеп көрмен, бір жасқа туған күндер болады. Не тек балалардың, үлкендердің де туған күндері болады, шар күнде өтеді. Баннер күнде болады. Жалпы маркетингті клиентпен сөйлесуді, клиент табуды үйренгеннен кейін, клиент басында сенде клиент болмады, өзіңде тәжірибе болмады. Өзің ойладың ба, клиент жоқ екен деп? Клиент жоқ екен дедім, и прямо желание да жоқ. Мама қойшы, мамам айтады, мама қойшы, уже заниматься етпеймін, шаршап кеттім дедім. Бірақ не істеймін мен? Клиент үйрендім да, клиентпен сөйлесуді, табуды. Мен бірден айтайын ба, тағы мен мысалы қараңыз, мына темір бар ғой. Осы темірді де біз сатамыз и арендаға да береміз. Қазір осыдан да пайда көріп жатырмын мен осы темірді, домалақты. Сатудан ба, арендаға беруден ба? Сатудан да арендаға да беремін, екеуіне де беремін. Сатылғанда қанша сатасыз? Мысалы, мынаны 52 мың, қателеспесем 52 мың. Ананы қателеспесем 58 мыңға ма сатамыз. Өзіндік құны жаңа қанша болады? Өзіндік құны мысалы 25 мыңдай болады, примерно. Сатып алатындар көп па? Сатып алатындар бар. Мысалы, қараңыздар, мен осыны айтайын деген, клиентпен қазір қалай сөйлесу керек екенін білдім да, мен мынадан ең басында, бастанда ешқандай подписчик болмады, 30-ақ подписчик болды, оны да білемін, қалай уже қазір 60-тай адам, бірақ осының өзінен 60 адамның ішінен арендаға да алып, сатып та алып жатыр. Жалпы тұрақты клиент жинады ма? Тұрақты клиент жинадым. Қандай каналдармен жұмыс істейсің жалпы маркетинг? Мен енді прямо анандай маркетинг жағынан қатты каналдармен жұмыс жасамаймын. Бірінші менде сарафанное радио, қалай качествосына қарайды да сарафанное радио кете береді. Потом менде Инстаграм. Инстаграмда менде үнке таныстарымнан бастадым. Қазір сарафанное радиомен кетіп жатыр и WhatsApp болды. OLX қолданасың ба? Жоқ, OLX әлі қолданбадым. Қолданып көрмедің? Әлі қолданбадым. Так. Сезонға қарамайды, яғни кез келген уақытта бала тулады, бала дүниеге келеді, мальчишниктер болады, той болады. Қазір бізде сезон басталды десек болады шығар, өйткені қазір ослабление болды, карантин тоқтатты, тойға рұқсат берді. Одан кейін 50-60% адам вакцинациясы бар уже. Бар. Қазір рұқсат берді. Қазір осы жаққа келердің алдында мен уже жиналып, уже машинаға салып келердің алдында бір клиент жазды, девичник маған шар керек еді. Аяқ асты болды да, оған отказ бердім да. Вот уже клиент өте көп қазір. Қазір басталды десе, не дейді? Басталды. Енді өзің үйрендің. Қазір уақытта бір белгілі бір точка, бутик бір орның бар ма мысалы? Жалға алып отырған? Жоқ, орным ешқандай жоқ. Үйде бастадым. Қазір де үйде істеймін. Әлі үйде жұмыс істеймін. Команда жоқ, әкең екеуің ғана бірге жұмыс істеп отырсыңдар. Аха. Үйде отырып табыс табуға бола ма? Әрине болады. Әрине болады. Бұрын кім болып жұмыс істедің? Мен бұрын 2 жыл тренинг Қазақстан үлкен бір компанияда тренингтер жүргізгенмін. Ол жерде бізде продажа, сервис бәрін түсіндіретінбіз. Біз үлкен компанияда. И мен ойлайтынмын, осы бастаған кезде де өте жақсы сұрақ қойдыңыз. Бастаған кезде де, ой, мен клиентпен сөйлесуді білемін деп. Мен тренингті теория жүзінде ғана айттым да. А оказывается, на самом деле 3 ай қиналған кезде білдім, теория мен практика это не соответствует екенін білдім. И оны қазір тағы да практика жүзінде көргенде, басында қиналған соң, уже қазір уже білемін. 2 жыл мен тренингтер жүргізгенмін. Айту оңай десе. Айту оңай, істеу қиын негізі. Нақты клиентпен сөйлескен кезде сатудың өз проблема. Бірақ сата білсең, сатуда негізі өнер ғой, сату өнері дейді. Көбісі мойындайды, көбісі мойындамай жатады. Неге осы сала тағы да бір сұрақ? Неге бұл саланы таңдадың? Неге кәсіпті түрі көп? Өйткені қолында қаржыға қарадың ба әлде? Біреу әсер етті ма? Не істеймін, декретте отырдым, депрессияда отырдым. Декрет енді ұлдар болған соң сіздер енді білмейтін шығарсыздар, депрессия ол әйелі кісілер білетін шығар енді. Депрессияда бастадым да, балам 40-ына келген кезде шар заказ бердім. Набор, 2 набор заказ бердім, сосын ойладым, білемін осы депрессияда отыра беремін ба дедім да, осыдан бастап көрейінші дедім, зерттедім, үйттім-бүйттім, сөйтіп депозитімдегі ақшаны, бар соманы алдым да, бастап кеттім осылай. Жалпы соңғы ақшамен бастадым. Соңғы ақшамен бастадым. Аха. Қазір енді жаңа өзіңді айтып отырсың, қазірдің өзінде біздің құрметті көрермендер көрдіңіздер, шарған емес. Небір ассортиментпен таныстырды, әрқайсысының пайдасына дейін есептеп берді. Одан кейін қазір қосымша айтып отыр, повар бар, официанты бар. Жалпы мынандай бір комплект болып баратын деңгейге жетті. Осының бәріне аз уақыт кетті. Аз уақыт ішінде осы деңгейге жету құпиясы ізденісте деп ойлаймын да. Ізденісте мен тағы бірдеңе айтайын. Енді өтірік емес, барлығы шын. Біз тұзды бастауда интернет істемейді ше. Интернет істемейді. Мен түнімен түнгі 1:30-нан бастап таңғы 5-ке дейін іздеп отырамын. Мен барлығын іздеп отырдым. Ол күнде солай болды. Бір 4-3 сағат ұйықтап. Күндіз интернет слабый. Вообще істемейді, слабый емес. Ел ұйықтағанда интернетке кіремін десе. Иә, балам да ұйықтайды, ел де ұйықтайды. Сол кезде 1:30-нан, примерно 3:30 сағатта отырамын да, 5-ке дейін, 6-ға дейін отырамын да. Сөйтіп ізденіп осындай прям интернеттен қарап солай жұмыс істедім десем болады. Құрметті достар, енді бүгінгі саламен неге сіздерге таныстырып отырмыз? Ең бірінші аз қаржымен бастауға болады, одан екінші
тәжірибесі бар және де ассортименті көп адамдардың бірі. Үшіншісінде үйретуге дайын, бөлісуге дайын және өздеріңіз де көріпсіздер, шынайылық енді ұрып тұр десек болады. Төртіншісі енді өзі тәжірибе жинады, тәжірибе білесіздер, ол қателікпен, ұрынумен, сүрінумен келеді. Адам нені сатып алады шығар кәсіпті, бірақ адам тәжірибені сатып алмайды, тәжірибе ол ақшамен келеді. Ақша тұрады, қымбат тұрады. Банкрот болуыңыз мүмкін, содан ең бірінші тәжірибесі сатады. Өзі де оқуға салған 120 мыңдай ақша салдым деп отыр, қазір әлі де оқып жатырмын деп отыр. Енді осы тәжірибеңді, осы практикаңды тура осы салаларды сатсаң, үйретсең, қаншаға үйретер едің? Әрине сатуға болады, өз тәжірибемен оқуда барлығын айтам, қандай қателіктер болады бәрін. Бізде екі пакет бар, 50 мыңнан, 150 мыңнан. 50 мыңнан біз шарды үйретеміз және баннерді жасауды үйретеміз. Оның ішіне еще тай-тай дорожка кіреді. 150 мыңға? 150 мыңға. Осының бәрі кіреді, каркаста кіреді, каркасты қалай жасау керек, барлығы кіреді, қалай сату керек. Бұл жерде еще қалай сату керек, клиентпен қалай жұмыс жасау керек, отзывпен, именно еще отзывпен қалай жұмыс жасау керек. Жалпы полный өзіне не бар, сонда бересің қысқасы? И бір ай сопровождение болады. 150 мыңның ішінде. Тура осы шары бизнесінен біз біраз еріксілерді көрдік, қазір көрсетіп отқан біразына жаздық, хабарластық. Ең төмен баға үйретудің 300 мың теңгеден басталады. Оны өздеріңіз де көрген шығарсыздар, даже 1,5 миллионға дейін сатып отқан адамдар бар. Осы шары бизнесіне осыған қатысты өзінің бизнес идеяларын. Сондықтан ең арзаны болғаннан кейін одан кейін өзіміз ұсындық. Үйрет, көрсет, оның бағасын қой, тағы да басқа. Үйретем, көрсетем дегеннен кейін рисуль таңдадық. Қысқасы, үйренем, осы салам бастайым, аз ақшам бар, үйде отырған анам, декреттегі анам, қандай кәсіп бар деген кісілер болса, бүгінгі видео насы осы номерге хабарласу арқылы Рыскүлдің жеке номері толыққанды ақпарат аласыздар. Тағы да қосымша ақпараттар керек болса, тағы да түсінбеген сұрақтарыңыз болса, тура осы видеоның астында бізде телеграм канал болады, соған кірсеңіздер барлық ақпараттар сол жерге жазылады. Соңғы айтарым бар ма, Рыскүл? Үйреніңіздер, оқыңыздар және үйреніп қана қоймай жұмыс істеңіздер. Теория и практика екеуі екі бөлім. Ақша табуға бола ма? Болады. Еңбек етсе табу. Еңбек етсең, егер әрине оқып алып, ары қарай ізденіп, ары қарай жұмыс жасамасаңыздар, қанша оқыған, иә, адамға байланысты. Жұмыс істегеніңізге, күнделікті ізденіске байланысты. Аха, рахмет. Енді өте жақсы сұхбат болды деп ойлаймын, көңілдеріңізден шықты деп ойлаймын. Міндетті түрде видеоға лайк басыңыздар, комментария жазыңыздар, достарыңызға, туыстарыңызға таратуды ұмытпаңыздар. Осы видеоны тарату арқылы біз ең бірінші менің каналыма көмек, одан кейін бізге қолдауларыңыз, одан кейін Рыскүл қолдауларыңыз, одан кейін өздеріңіздің туыстарыңызда кәсіп іздеп жүрген қыздар болса, әйел кісілер болса, студенттер болса, оларға да сіздерден үлкен көмек болып есептеледі. Видеоны лайк басыңыздар. Сау, саламатты болыңыздар.